Біз кімбіз, немен айналысамыз? Қазақстанның дамуында атқарар рөліміз қандай? Осы сұрақтарға жастар, мемлекеттік емес мекемелердің өкілдері қатысқан біліктілікті көтеруге арналған курстарда жауап іздеді. 12 кезеңнен тұрған тренингке 100-ден аса қоғамшыл жас қатысты. Мақсаты бұл нау, республикамыздың жастар үкіметтік емес ұйымдарының кәсіби біліктілігін арттыру, олардың өзін-өзі ұйымдастыру, бірге жұмыс істеу, нау, елбасымыздың жастар саясатын іске асыру. Сол мәселеде бәрі жиналып жатыр. Жастар үшін пайдалы да таптырмас курстарды отандық және ресей бизнес тренерлері өткізді. Сабақ барысында білгір мамандар жастармен қызықты ой өрісін дамытатын ойындар ғана ойнап қоймай, бизнесте биік белеске жету үшін қажетті болатын мәліметпен бөлісті. Тренинг өз дәрежесінде жоғары деңгейде деп өтіп жатыр деп айтуға болады. Өйткені қазіргі Қазақстан жастарының көшбасшы болам деген жастарға өте ықпалын жақсы тигізеді деп ойлаймын. Ұйымдастырушылар осындай мастер-класстар жақын болашақта жалғасын табады дейді. Лондондағы бүкіләлемдік туристік көрме әлем елдерін бір шатыр астында көруге болатын бірегей мүмкіндік. Британия астанасының ең үлкен көрмеге шенінде ұйымдастырылған шараға әлемнің 190 елінен 6000-нан астам туристік компания қатысты. Қазақстанның да әлемге көрсетері бар. Қазақ елінің көрікті жерлері, тарихи мекені мен қызмет көрсету салалары көрермен назарына ұсынылды. Өткен жылы елімізге 6 миллионнан астам шетелдік турист аяқ басқан. Англиялық саяхатшылар Стэн мен Полин Стивенс те қазақ жерін көруге ниетті. Біздің ұлымыз Қазақстанға бірнеше рет барды. Оған өте қатты ұнайды, бірақ батыста бұл елді көпшілігі біле бермейді. Сондықтан сіздерге көбірек жарнама керек. Қазақстанның жер аумағы өте үлкен, мені қызықтыратыны да сол. Сондықтан онда бармас бұрын саяхатты қай өңірден бастайтынымызды жақсылап ойланып алу керек. Дәстүр бойынша қазақстандық делегацияны туризм комитетінің өкілдері бастап келді. Биылғы көрмеге алғаш рет еліміздегі туристік компаниялар қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, саяхатқа жауапты мекемелер мен жиһанкездердің бетпе-бет жүздесуі саланың дамуына оң ықпал етеді. Сондай-ақ Экспо 2017 көрмесі де ерекше назарда болды. Экспо бүкіл әлемнің назарын аудартатын ауқымды шара. Бұл бизнесті жандандырып, мемлекеттің халықаралық аренада танымал болуына көмектеседі. Туристер ағының көбейтуге мүмкіндік береді. Туризм комитеті төрағасының орынбасары Данияр Бектібаевтың айтуынша, Қазақстандағы туризмге ерекше көңіл бөлінуде. Саланы дамытуға бағытталған бағдарламаға сай бірінші кезекте Астана-Бурабай курортты аймағы, Шығыс Қазақстан облысындағы туризм мен батыстағы кендірлі демалу мекенін көркейту қолға алынған. Ольга Морозова президенттің болашақ бағдарламасы туралы мектепте мұғалім болып еңбек етіп жүргенде естіпті. Енді кеш шығар деген едім, алайда магистрлік бағдарламалар бар екенін біліп, құжаттарымды тапсырдым дейді жас ұстаз. Барлық деңгейлі емтихандардан сүрінбей өткен ол, бала күнгі арманы болған Канадаға оқуға кетеді. Канадада мен білім саласындағы мемлекеттік басқару бойынша тәлім алдым. Бұл екі сала бір-бірімен өте тығыз байланысты екеніне көз жеткіздім. Ол кезде мен әлі 30-ға да толмаған едім. Ал парталастарының орташа жасы 45-50 болатын. Тіпті 78-дегі ақсақалда менімен қатарласып білім алды. Ольга Канададан оқуын аяқтап келгенде басқа жұмысқа шақырғандар да болған. Алайда анасының жолын қуған ол, өзі білім алған мектепте ұстаздық қызметін тастамады. Өркениетті елге айналуымыз үшін жоғары деңгейлі мұғалімдерде көп болуы тиіс дейді болашақ бағдарламасының түлегі. Ол әр сабақта интеллектуалды және қызықты ойындармен өткізеді. Және де біз әр сабақта шуламай тыныш сүйсініп тыңдап отырамыз. Ол әр балаға өзін қабілетін байқап, өзгеше жақындап тіл табыса алады. Ол мектептегі ең жақсы және сүйсініп тыңдайтын апайларымыздың бірі. В принципе, сама цель... Менің мақсатым жайғана ағылшын тілін үйрету емес, оқушылардың сол тілді мемлекетіміздің пайдасына жаратуына ықпал ету. Мәселен, жоғары оқу орнын бітірген соң шетелдерге шығып, инновациялық жетістіктерді әлемге паш еткізгісі келетін шығар. Міне сол кезде менің берген білімім кәделеріне жараса екен деймін. Осы күнге дейін Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы мектеп гимназиясының 50 шақты түлегі болашақ бағдарламасымен білім алып, ел игілігіне еңбек етуде. Олардың ішінде Ольганың шәкірттері аз емес. Бүгін бұл біз тек қана мектептің қуанышы емес. Мен айтар едім, бүкіл республиканың. Біздің Ольга Юрьевна Морозованы бүгін біз
республикалық деңгейде көп семинар жүргіземіз. Біздің мұғалімдер танымал. Біздің жастарға мен өте көп сенім артам. Осы мектепте көп жас мұғалімдер бүгін жұмыс атқаруда. Үш тілде білім беретін мектеп гимназияда ұстаздардың білімін жетілдіруге терең мән беріліп келеді. Соңғы жылдары білім ордасының ұлттық бірыңғай тестілеу кезіндегі көрсеткіштерде алдыңғы қатарға шықты. Астанада жыл сайынғы мәңгілік ел ұландары республикалық байқауы өтті. Бұл айтулы шара жас ұланшылар мен жас дарындардың жобаларының ұштасуының алаңы іспеттес болды. Мәселен, Алматы қаласынан келіп жеткен оқушылар телескопты автоматтандырып, оны алшақтан басқару жолын қарастырыпты. Негізгі жұмысымыз осы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің физика-техникалық факультетінің студенттерімен бірлесе жұмыс істеген және де біздің жетекшіміз Озат ағай ұлтау. Негізінен біз бұл жұмысты 2 жылдай уақыт кетті бұл жұмыс жасауына және де бұл жұмыстың негізгі мақсаты телескопты қазіргі заман талабына сай автоматтандыру және де оны сымсыз автоматтандыру. Байқау тек екінші мәрте өткізілуіне қарамастан дарынды жастар арасында танымалдыққа ие. Бұған дәлел байқауға қатысуға ынта білдірген 150 жас өспірім. Есіл жағасындағы еңселі қала Астана қаласында жыл үздіктерін анықтау, марапаттау кезі болып жатыр. Келгеніме өте қуаныштымын. Бүгінгі таңда жеңіске жетіп, өз өңіріме жеңіспен қайту әрине мен үшін үлкен абырой. Конкурсқа қатысу үшін 50 жоба ұсынылған болатын. Ең үздік деп танылған жұмыстар сертификатпен марапатталды. Сонымен қатар белсенділік танытқан жастарда назардан тыс қалмады. Ал Киевте Ұлы Отан соғысына қатысқан қазақ сарбаздары жайлы жинақ жарық көрді. Қазақстан-Украина майданда шыңдалған шын достық атты бұл еңбек мың дана таралыммен басылып шықты. Украина-Қазақстан арасындағы мемлекетаралық институт директоры әрі кітап авторы Микола Степаненко бұл шығармада көптеген құнды деректер қамтылған мақтанышпен жеткізді. Тот колоссальный вклад в участие казахстанцев в освобождение Украины. Біз Украин жерін азат етуге қатысқан мыңдаған қазақ сарбаздарының көзсіз ерлігін әлде зерттеуіміз қажет. Қазақтың батыр ұлғыздары майдан даласында тылда талай еңбек етті. Сол кездегі өндіріс орындарында қазақ азаматы еңбегін еш аяған жоқ. Бұдан бөлек қазақ еліне жер аударған Украинаның талай баласы да далада қалмай, қазақтың отбасында тәрбиеленді. Біздің ортақ тарихымыз бай. Дегенмен ол тыңғылықты әрі жан-жақты зерттеуді қажет етеді. Менің мына кітабым сол мол зерттеудің тек бастамасы ғана. Ақтөбеде көбелектер көрмесі өтуде. Қызылды, жасылды көбелектердің 15 түрі келушілер назарына ұсынылды. Үкі көзі, Қытай қалыңдығы және қалима деп аталатын жәндіктер көрме залының көркіне айналған. Жұртшылық назары әлемдегі ең ірі көбелек қараңғылық падишасына ауған. Ұзындығы 36 сантиметрге дейін жететін бұл жәндік мүлде қоректенбейді. Көбінде күндіз ұйықтап, түнде ұшып жүреді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, залда көбелектер үшін қолайлы жағдай жасалған. Ауа температурасы 27 градустан төмен болмауы керек. Жәндіктер көбелек өсіретін арнайы фермасы бар Краснодар қаласынан әкелінеді. Скорее всего, это какая-то терапия для людей. Кәдімгі дельфиндер сияқты көбелектерде адамның жанын емдейді. Терапия десек болады. Әсіресе балалар келіп, күліп көңілді кетеді. Мен мынаққа бірінші келдім. Мынақта күшті әдемі көбелектер бар. Олар өте әдемі. Олар қызыл, ақ, қара болады.